көңіл күсі. Сіздер бұл жерде үш қыз оқ жетпесті, ал ортасында ат үстіндегі Абылай ханды айнала сап түзеген сарбаздарын көріп тұрсыздар. Бұл қазақтың үш жүзінің басын біріктірген ұлы ханның экспозициясы. Макетте әр жүз өз аттауымен берілген. Себебі әр жүз бүтін бір тұтас болған. Олардың ішінде көп тайпалар болды. Олардың жүздің құрамында бір-бірінен ерекшелеп тұратын әр тайпаның таңбасы туы болды. Ал Абылай хан осы жүздердің басын біріктіріп, қазақ жерін жаулап алғысы келген жоңғарларға Қытай шапқыншылықтарына қарсы тұратын бір тұтас күшке айналдырып білді. Абылай тек батыр ғана болған жоқ. Ол сонымен қатар көреген елші болды. Абылай хан was particularly good at. There were other examples as well, one of which was as a diplomat. This beautifully colorful and bright mural in the museum here. Мынау қабырғаға салынған Абылай ханның көркем суреті. Ал сол жақта оның нөкерлері мен әскері, батырлары. Абылай хан тек өзінің әскері ортасында ғана белгілі болған жоқ. Сонымен қатар сіз сол жақта еуропалық текті адамдарды көріп тұрсыздар. Бұл Абылай ханмен келіссөз жүргізуге келген бас басқа елдердің елшілері. Бұл әрине тарихи сәтті бейнелейтін сурет емес, алайда бұл суреттен қазақ ханының білімді көреген қолбасшы болғандығын білдіреді.